екібастұзда жылу тарифін мейлінше баяу көтеру жоспарланып отыр тариф саясаты әр кәсіпорынның жағдайына байланысты белгіленеді өзгерістер халыққа қызмет көрсететін қуат көзін ұсынатын немесе электр энергиясын алатын ұйымға байланысты Желдердің тозу көрсеткіші де тарифке әсер етеді екібастұзда жүйе мүлдем тозған ең үлкен өсім сол жақта жоспарланған Екеседен жоғары болады бірақ біз оны басқа механизмдер арқылы тежеуді жоспарлап отырмыз дейді ұлттық экономика министрі Екі того что жылу электр орталығы өтініш берді олар тарифті бір мезетте жүз жеті пайызға көтеруді сұрады біз ондай қадамға бара алмаймыз оны өздеріне ашық айттық өсім бұдан төрт есе кем болуы мүмкін біріншіден жылу орталығының иесі де жауапкершілікті арқалауы керек инвестиция салу тиіс шығынның бір бөлігі бюджетке бір бөлігі тұрғындарға түседі әділетті тәсіл болу керек сонда өсім баяу жүреді